Семейде футболдан қала кубогы жалауын желбіретті. Оған шаһардағы түрлі ұйымдардан 14 команда қатысып жатыр. Дәстүрге айналған спорттық сайыс жыл сайын ұйымдастырылып, бір айға созылады. Футболдан бөлек қаланың әр жерінде өзге спорт түрлерінен жарыстар қолға алынған. Жыл санап, мұндай шара белсене қатысатын мекемелер саны артып келеді, дейді ұйымдастырушылар. Ең біріншіден елбасымыздың жолдауында айтылғандай, халықты осы Қазақстанның тұрғындарын бұқаралық спортқа жаппай тарту, ең бірінші, сонан кейін салауатты өмір салтын қалыптастыру. Бұдан да басқа осы Конституция күніне арналып қыздар арасында стритболдан қала чемпионаты өткізіліп жатыр, шахматтан қала чемпионаты өткізіліп жатыр.